Біздің білім ошағымыздың шаңырағында бүгін осы қала бойынша бізде дебат байқауы өтіп жатыр. Бұл дебат байқауына, сайысына жалпы қала және ауыл мектептерінен 27 команда қатысып отыр. Негізгі тақырып ол балалар жылы және Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығына арналған бүгінгі ұйымдастырылып отырған дебат сайысы. Жыл сайынға ауыспалы кубок үшін тартысқа түскен қатысушылар пікірталас барысында экология мәселелерін талқылады. Табиғатты қорғау жөнінде біз өзіміздің көптеген идеяларымызды қосу арқылы біз қазіргі кезде мысалы қоқыс тастамау, яғни әркім өз ісіне жауап беру керек. Өз істеді ол адам тұлға ретінде жауап беруге тиісті ретінде біз сол жағынан да қарастырған болатынбыз. Яғни біз қоқыс тастаған адамға штраф төлейміз. Егер штраф төлеу арқылы біз басқа адамдарды тыя аламыз. Яғни бұл біздің қазіргі кездегі әлеміздің тазалығына өте қатты әсер етеді. 11-ші мектептегі пікірсайысшыларға тәжірибелі ұстаз Тілеухан Темірханов жетекшілік етеді. Клубта 10 және одан жоғары жастағы 15 бала бар. Пікірсайыс клубының мүшелері түрлі облыстық және республикалық турнирлердің жеңімпаздары. Ұйымдастырушы ол біздің қала Екасы қаласының номер 11-ші мектебі және сонымен қатар біздерге демеушілікке Аблезов Темірхан деген бізде Аманат партиясынан облыстық депутат және жеке кәсіпкер бүгінгі осы сайыстың демеушісі болып отыр. Нәтижесінде жасы кіші қатысушылар арасында нөмірі 25-ші Қазақ қыздар гимназиясының үнжу командасы бірінші орынға ие болды. Құрамында Дамина Тілеулесова мен Зере Елубай. Ересек қатысушылар арасында нөмірі 18-ші мектептің парасат командасы, яғни Анель Жанелединова мен Хадия Мамыр бар. Сондай-ақ түрлі номинациялар бойынша да жеңімпаздар анықталып, марапатталды.